Сәлеметсіздер ме достар? Жылдам ақша аларда ойланыңыз, не үшін керек? Тамаққа болса ұялмастан ала беріңіз. Егер үйде тамақ болмаса, дәріге болса да, біреуге көмек керек болса, ол жақын адам болса, егер қалтаңызда ақша болмаса, бірақ жалақыңыздан жоғары алмаңыз. Егер сіздің жалақыңыз 100 мың болса, 150 мың алмаңыз. Сіз өз кредитный историяңызды бүлдіріп аласыз. Тек керек затқа алыңыз, одан көп алмаңыз. Мысалы, дәрі 3 мың теңге ма, сол 3 мың теңгені алыңыз. Егер тамаққа 5 мың теңге керек болса, сол 5 мың теңгені алыңыз. Одан артық алмаңыз, және төменде алмаңыз. Развлекательный заттарға алмауға тырысыңыз. Туған күн, біреудің кафесіне деген сияқты. Олар өтеді де кетеді. Ал ақша төлеу керек, сізге төлеу керек. Әрине, алмаңыз дегенде мүлдем алмаңыз емес, кәдімгі ойланыңыз 10 рет дұрыстап тұрып, алуға тұрарлық па деген сияқты. Мысалы, жан досыңыз болады, туған күнге шақырады, а сіздің қалтаңызда ешқандай ақша жоқ. Ұят туған күн, еш қолсыз бару. Келмесеңіз тағы да ұят. Сондықтан осындай жерде алуға болады. Просрочкаға ешқашан шықпаңыз. Себебі сіз өз кредитный историяңызды білдіріп алу мүмкінсіздер. Сондықтан соған мән беріңіздер. Уақытында төлеп тұрыңыз. Сіздің кредитный историяңыз мықты болады. Уақытында төлесеңіз, көптеген банктер сізге ірі ақша береді. Яғни сіз кредитный историяңызды жылдам ақша арқылы дұрыстайсыздар. Және зависимость деген бар, тәуелсіздік бір. Жылдам ақша оңай ақша ретінде көрмеңіз. Ол сіздің еңбекпенен тапқан ақшаңыз, және сіз процентпен төлейсіз. Сіз ол өз ақшаңыз, және сіз алып жатырғаныңыз, сіз бәрібірде түбі процентпен қайтарасыз. Соған мән беріңіздер. Тек қана керек жағдайда ғана алыңыздар. Керек, керегіме дәм болсын, ала бермеңіздер. Сәл-пәлға керек болып қалды ма, оған да ала бермеңіздер. Ойланыңыз, мен алайын ба, алмайын ба, алсам қалай болады, қай уақытта төлеймін деп расчет жасаңыз, анализ жасап бара алыңыз. Мен тіпті өзім де жасым 28-ге келсе де жылдам ақша ала беретін болыппын. Бірінен соң бір, мен сосын өз-өзім тәубеме келдім, тек керек кезде аламын дедім. Яғни зависимость деген бар екен бұл жерде. Жылдам ақшаны оңай ақша ретінде көрмеңіздер. Біліп жүремге жазыламыз, лайк басамыз. Monyman Қазақстанда ең бірінші ашылған компания. 15 минутта ақша алуға болады. Ешқандай очередсіз. Бір ғана құжат керек болады. Monyman сіздің кредит историяңызға қарамайды, және жалақыңызға қарамайды. Осы видеоның астында сілтеме арқылы алсаңыз, сізге ең бірінші ақшаны процентсіз береді. Сайтқа кіресіз, заявканы толтырасыз, одобрение береді, 15 минутта ақшаңыз карточкаңызға түседі.